футболшы криштиану роналдудың жаңа туған ұлы шетінеп кетті. Бұл туралы ол инстаграм парақшасында жазды деп хабарлайды бүгін сайты. Сәбиіміздің қайтыс болғанын қайғыра хабарлаймыз. Бұл кез келген атана үшін ауыр қайғы. Дүниеге келген қызымыз бұл сынақты еңсеруге күш береді деп сенеміз деп жазды Роналду. Роналду мен Родригес 2016 жылдан бері бірге. Жоржина 2017 жылы қарашада Роналдуға қыз сыйлаған. Сонымен қатар футболшының суррогат ата-аналардың үш баласы бар.